Бөкеннің соңғы тілегі. Ербол мен Нұрбол Назарбаевқа 40 күн берілді. Марқұм Болат Назарбаев мемлекет меншігін заңсыз елену бойынша қылмыстық іс арбитасына кірген. Бірақ соңғы 6 айда оның денсаулығы күрт нашарлағандықтан ведомствоаралық тергеу тобы ол ақпаратты ешкімге жария етпеді. Қазір прокурорлар мен қаржылық мониторинг агенттігі Бөкеннің қай мүлкін мемлекетке қайтарамыз деген мәселені реттеп жатыр. Құзырлы органдар жаңа Қазақстан тарапынан ешкімнің көңіліне қарамай батыл қимылдаңдар деген сигнал алған. Сондықтан Болат Назарбаевтың ең қомақты мұрагері мемлекет болып шығуы да ғажап емес. Жалпы Бөкеннің артында 9 заңды баласы. Одан бөлек 10-ға жуық заңсыз бала қалды. Оның ішінде бәйбішенің ұлдары Нұрбол мен Ербол Назарбаевтардың қолдары ұзын және барынша мұраға таласы бар. Дала заңы бойынша құқық қорғау органдары марқұмның 40 берілгенін күтпек. Одан кейін мемлекетте үлес бөлу барысына белсенді кіріскелі отыр, дейді Дала Инсайт дереккөзі. Бөкеннің завещаниясы бар, дейді. Алайда Назарбаев өсиеті бойынша мұрагерлік ісі оның 40 берілгеннен кейін ғана қаралатын болады. Бөкеннің қара тізімі. Болат Назарбаевтың қазасы қоғамда екіұдай сезім тудырып, тіпті оның өлімін жағымды жаңалық ретінде қарсы алғандар аз болмағандықтан, оның туыстары мен балалары біраз дандайсып кеткен жазғыштардан кек қайтармақ. Тізімде Бөкен туралы зерттеу жасаған журналистер, ол туралы жағымсыз айтқан желі қолданушылары да бар. Дегенмен, ол кектің қандай формада болатыны белгісіз. Бірақ, кек алмақ түгілі Бөкеннің әулеті өз активтерін сақтап қалу жолында басымен қайғы болатын сияқты. Ал Нұрбол мен Ербол Назарбаевтар кез келген уақытта сотталып кетуі мүмкін. Себебі, гарант кеткеннен кейін ешкімге гарантия берілмейтіні айдан анық. Болат Назарбаевтың мұрасы Дала Инсайттың назарында болады. Оны бірге бақылау үшін біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз.